Сайысымызды алғашқы бастайтын жастар оқитын оқу орнынан шыққан топ Жайдарман тарихында Премьер Лига чемпионы атанып үлгерген. Ат тұяғын тай басар деген нақылды ұран қылып келген инженерлер Алматы. Армысың Астан? Қалай сасаналықтар, не жаңалық? Шұғыл жаңалық. Атырау ақтау тас жолы жабық екен. Не дейді, не дейді? Атырау ақтау тас жолы жабық екен. Қымбатты осы хабарламаны жіберушілер, біз осы науқанда дәл осылай қобалжиды деп ойладыңыздар ма? Олай болса, Қазақ ұлттық техникалық университеті инженерлер жалғастырамыз. Тойдан шыққан вокзал қызметкері өз жұмысында. Құрметті жолаушылар, Шымкенттен Астанаға қатынайтын жүрдек пойыз бірінші жолда жүргелі тұр. Мен өзім Шымкенттен, жандарым жолдарың бұл. Достар, су астында да өмір бар, сонымен балықтардың ерегесі. Айтасың ба, айтпайсың ба? Айтпайым. Айтасың ба, айтпайсың ба? Айтпайым. Айтам. Бір көрген біліс, екі көрген көріс, үш көрген туыс. Достардың әңгімесі. Ой, қалай жағдай. Дәкеш ауылда қызық болды. Айбек бар емес пе? Сарайбек. Соның інісі Алиша. Атыраудікі. Соның ана класстасы бар ғой, Гүлнұр деген. Қара қыз. Ана бешірден қалмайтыншы. Соның ағашы Марғұлан. Бер ашашты. Сақалы бар. Сол Марғұланның анау қасынан қалмайтын жүретін дос ескерші. Кім? Жаңа Марғұланның қасынан қалмайтын. Марғұлан деген кім? Ей, Марғұланды кім деген? Жаңа Гүлнұрдің ағашы. Гүлнұр деген мен бірінші рет естіп тұрмын. Көрсең. Ей, жаңағы Алидің кім? Гүлнұрдың Али класстасының кімше класстасы Гүлнұр? Али деген менің танысым жоқ мүлде. Ей, Айбекше сонда. Сарайбек. Сол Айбектің ана кім інісі Али. Алидің класстасы Гүлнұр. Гүлнұрдың ағасы Марғұланшы. Марғұланның қасынан қама жүретін дос ескер. Кім ол? Мынау сол, танысып қойшы. Ой, саған. Рахмет. Елбасымыз айтқандай, әлемдегі ең мықты мамандық инженерлер. Ал мамандық таңдаудан қателеспеген. Есен ағамыз және біз. Ал кез келген инженер ағылшын тілін білуі тиіс. The Kazakh National Technical University, Немет Автокар Сатпаев, инженерист. Астана, thank you very much. Thank you very much. Nice command. Инженерлер командасы Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық зерттеу техникалық университетінің басшылығына алғыстарын айтады.